Халық арасында 15 сәуір ұлттық махаббат мерекесін атап өту дәстүрге айналып келеді. Қозы көрпеш Баян Сұлу күніне орай жыр жауқар жаққан жұлдыздар атты кездесу кеші ұйымдастырылды. Шаһарымыздың үлгілі отбасылары жастармен бірігіп, ғашықтар күнін ерекше түрде тойлады. Бейресми форматтағы кездесу кешінде атаңызға айналған Қозы көрпеш пен Баян Сұлудың махаббаты баяндалды. Амангелді мен оның жұбы Зағыпран отау құрғандарына 6 жыл болыпты. Амангелді өзінің өмірлік жарын сырттай біліп жүріп, араласа бастаған соң 2 аптадан кейін дәстүр бойынша алып қашқан. Зағыпранда Амангелдіге деген көңілі ерекше болған. Бүгінгі күні қос ғашық бірге ән айтып, той көрерменнің көзайымын айналған. Амангелдінің айтуынша, Әулие Валентин күні халықаралық дәрежеде тойланғанымен, өзіміздің төл мейрамыз Қозы мен Баянның махаббатын ұлықтағанды жөн санайды. Бұның мақсаты жалпы Валентин күнінен қазақ жастарын алшақтату, Валентин күнін кішкене бойларынан алыс ұстату басты мақсат осы. Кездесу кешіне ғашықтар күнін тойлауға құмартқан жастар жиналды. Кештің шымылдығын ақын Мирас Асан жан-жары Жадыра Байбұланова Раушан гүлін ұсынып, жұбайына деген арнауымен ашты. Шара барысында жұптар сахна төріне жайғаспас бұрын жүргізушілердің дайындаған арнайы тапсырмасын орындады. Білесің сен де, мағұрсыз мына дүниеде махаббат үшін Қозы мен Баян ерте. Қозы көрпеш Баян Сұлу мерекесін атап өтуді ең алғаш белгілі журналист әрі жазушы марқұм Мартбек Тоқмырза бастап берген еді. Ондағы мақсат Әулие Валентинді ұлықтамай, керісінше жастарымыздың өз әдебиетіміздегі ғашықтарды үлгі ету еді. Ғашықтар күніне арналған ең алғашқы қазақ тілді тілек хаттар да сол кезде жасалған еді. Содан бері осы күні түрлі іс-шаралар ұйымдастырылғандығын ұйымдастырушылар ескеріп кетті. Поэтический клуб «Жыр жауһар», который работает более 10 лет. «Жыр жауһар» ақындар клубының жастары өздерін махаббат хикаяларын баяндау арқылы жақсы көру махаббат деген не екенін жастарға түсіндірмек болды. Әрине, жыл өткен сайын бұл мейрам қарағандылық жастардың арасында танымал болып келетіндігі қуантады. Қозы көрпеш Баян Сұлу күні 2011 жылдан бері жыл сайын аталып келеді. Бүгінде жастар арасында танымалдыққа да ие болуда. Бірақ бір өкініштісі Әулие Валентин күнін тойлайтын қазақстандықтар Қозы көрпеш Баян Сұлу мерекесін әлі кең көлемде атап өткен емес. Аяжан Ералықызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы.